Хабарымызда ауданар жалғастырайық. Мектеп басқаналарын санитарлық-эпидемиологиялық қызмет тұрақты түрде тексеру тиіс. Мұндай талапты мәжіліс депутаттары қойып отыр. Оған негіз бар, қазір оқушылар тағамына келгенде мәселе көп. Ата-аналар астың құнарсыздығына бір шағымданса, ондағы бассыздықтарды көріп, шошитындарын айтады. Мәселені мектеп әкімшілігіне айтсаң, тамақ сапасына біз жауап бермейміз деп бастарын ала қашады. Сөйтсек, оны тендер арқылы көрінген кәсіпкер ұтып алады екен. Ал оларды тексеріп жатқан адам жоқ. Бұл процесс осылай жалғаса берсе, бала денсаулығына қатер төнбей ме? Толығырақ Аружан Задабектің сюжеті. Мектептегі ыстық тағам міне дәл осындай. Компоты бар, ыстық асы бар. Түрі өте дәмді көрінет, бірақ сапасына келгенде қандай екені белгісіз. Иә, расымен мектеп асханасына келгенде қоғамның пікірі әртүрлі. Ата-аналардың басым көпшілігі мектепте берілетін асқа көңілі толмай, құнарсыз деп жатады. Енді бұл мәселе қалай шешіледі? Оқушылардың бір күндік тағамына мемлекеттен бөлініп жатқан қаражат аз емес. Орта есеппен алғанның өзінде 1 миллионға жуық баланың бір күндік тағамына кемінде 1 миллиард теңгеден аса қаражат жұмсалады. Бастауыш сыныптың оқушыларына бір мезгіл тегін ыстық тамақ беріледі. Бірақ дәмі жоқ асты жегісі келмейтін оқушы күнде үйіне аш қайтатын көрінеді. Ішінде микроб бар. Сондай уланатын нәрсе болып тұр ішінде. Қалай сапа болады ода вообще? Ең бірінші тазалық қой, тазалық болған жерде барлығы болады. Соны жиі қарап тексеріп тұру керек. Оқушыларды тамақпен қамтамасыз етіп отырмыз деген бір мектепке біз де бардық. Мұндағы оқушылар саны 2939, оның 1300-ге жуығы тегін тамақпен қамтылған. Бүгінгі асты көрсетесіз ба, не әзірлеп жатқандарыңызды? Бүгінгі бізде міне азу, картошка, ет, огурцымен компот. Мысалы, бұлыны әзірлеу кезінде басқа бір технологиясы бар ма, әлде кәдімгі үйде жасайтын тағам секілді? Жоқ, өзінің технологиясы болады. Технологическа картамен полностью. Майлы болмау керек. Қызылша томатты көп болмау керек. Сол, каждый баланың өз несі болады. Калорийности, выходы. Астанада 1-ші қыркүйектен бастап балалар асына бөлінетін ақша көбейді. 1-ші 4-ші сынып оқушыларына бір күндік тағам үшін 800 теңге берілсе, 5-ші 9-ші сыныптағы балаларға 964 теңге, 10-ші 11-ші сыныпта оқитын жас өспірімдерге 1090 теңге белгіленген. Мектептің әкімшілігі бұл жерде тексермейді. Бұл жерде тек қана осы оқушылардың ыстық тамақпен тамақтандыру сапасын бақылайды. Бақылау жүргіземіз. Осы мақсатта мектепте бұйрық шығарылып, брокеражды комиссия құралған. Осы брокеражды комиссияның құрамы бекітіліп, бүгінгі күні жоспар жасалды. Осы брокеражды комиссияның құрамында жалпы 19 ата-ана бар, және мектеп әкімшілігі. Мектеп асханаларын тамақпен қамтамасыз етуге арналған мемлекеттік сатып алу ережелерін жетілдіру керек. Мұны мәжіліс депутаттары айтты. Бірақ бұл салада монополияға жол бермес үшін мектептерге арналған тендерлерге ашықтық пен бәсекелестікті қамтамасыз ететін талаптарды күшейту керек дейді. Мемлекеттік сатып алу туралы ережеге мектеп асханалары үшін тамақ өнімдерін жеткізу бойынша тендерлерге қатысушыларға қойылатын талаптар нақтылап, бір компания қанша мектепке тендер ұтып алу мүмкіндігін шектеуге байланысты өзгерістер енгізу қажет. Қазір оқушылардың 60%-ында ішек, асқазан және қан аздығы ауруы бар. Ауру тек мектеп асханасынан келет деуден аулақпыз дегенмен әлеуметтік желіде тараған соңғы ақпараттар көңілге күдігі ұялатады. Бала саулығы ұлт саулығы. Ертеңгі ұрпақтың жарқын болуы үшін балалардың дәмді әрі пайдалы ас ішуі біз үшін өте маңызды. Аружан Садабек, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.